Сәлеметсіздер ме оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы кішкентай тігінші. Мақсаты жоспарлы әрекетті айтып үйрену. Ребята, тема сегодняшнего урока называется «Маленькая швея». Сегодня научимся говорить запланированные действия. Бүгінгі өтетін жаңа сөздер: жіп, нитка, қайшы, ножницы, түйме, пуговица, ине – это иголка. Қайталаймыз: жіп, қайшы, түйме, ине. Жаңа сөздерді дәптерге жазып аламыз. Енді мына суретке қарап, сұрақтарға жауап береміз. Ребята, посмотрите на картинки и постарайтесь ответить на эти вопросы устно. Суреттен кімді көріп тұрсың? Кто изображен на картинке? Қыз не істеп жатыр? Что делает девочка? Үстелде не бар? Что есть на столе? Тігінші не тігеді? Что шьет швея? Жақсы балалар. Келесі мәтінді оқы. Тігінші жақсы мамандық. Тігіншілік тігін тігуді, тоқуды, кестелеуді үйретеді. Киім тігу үшін жіп, қайшы, ине, түйме тағы басқалар керек. Тігіншілер тігін фабрикасында, ательеде жұмыс істейді. Олар әртүрлі киімдерді тігеді. Менің анам тігінші. Ол өз ісінің шебері. Менің де тігінші болғым келеді. Жақсы балалар, мәтінді аудармасымен бірге оқып шығамыз және келесі тапсырманы орындаймыз. По тексту вам нужно определить, правильно ли эти предложения или нет. Если предложение правильно, вы говорите дұрыс. Если неправильно, то говорите бұрыс. Это задание устное. Енді келесі. Есте сақтайық, яғни грамматика. Как я ранее говорила, мы сегодня научимся говорить запланированные действия, то есть что мы собираемся сделать. Для этого к основу глагола мы добавляем суффиксы либо галы келі, либо қалы келі. Потом обязательно к этим суффиксам идет слово жатыр. И добавляем нужное окончание. Мысалы, возьмем слово бару. Будет мен барғалы жатырмын. Я собираюсь идти. Келу. Сен келгелі жатырсың. Ты собираешься прийти. Шығу. Сіз шыққалы жатырсыз. Вы собираетесь выйти. Тігу. Ол тіккелі жатыр. Она собирается сшить. Теперь обратите внимание. К основу глагола мы добавляем суффикс. Потом идет слово жатыр. И к слову жатыр мы добавляем нужное окончание в зависимости от лица. Вы заметили, что когда мы добавляем суффиксы галы келі, қалы келі, при переводе мы добавляем слово собирается. Да? Теперь, ребята, қалы келі мы добавляем, если слова заканчиваются на глухие согласные. В остальных случаях идет суффикс галы келі. Еще раз внимательно ознакомьтесь с правилами и давайте выполним письменное задание под номером 2. Жақшаны ашып жаз. Мысалы, мен көйлек алу. Дұрыс болады. Мен көйлек алғалы жатырмын. Вам тоже нужно открыть скобку и написать предложение в будущем времени цели. Это задание письменное выполняем в тетради. Ендігі сабағымыз аяқталды. Сау болыңыз.